Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Сіздермен бүгін біз Стивен Крашиннің табиғи тәсіл атты жаңағы ұғымын, теориясын қарастыратын боламыз. Табиғи тәсіл жалпы қазақ қоғамына екінші тілді үйренуде көпшілікке таныс ұғым, дегенмен бұл туралы тереңірек қарастыратын болсақ. Жалпы табиғи тәсіл дегеніміз не дегенде? Әрине, біздің ойымызға бірден адамның табиғи дамуы, адамның табиғи қалыптасуы, осыған байланысты тәсіл дегенде ұғым келуі мүмкін. Енді бұл табиғи тәсілдің негізін салушы ғалымдар Трейси Террелл мен Стивен Крашин. Бірақ кейін Стивен Крашин осы теорияны тереңірек, жан-жақты қарастырып, екінші тілді меңгеру туралы көптеген еңбектерді жазған болатын. Енді табиғи тәсіл дегеніміз не деген сұраққа жауап беретін болсақ, баланың, кез келген адамның өзге тілді үйрену барысында ең алдымен ана тілін қалай үйренді, ана тілін үйренуде қандай кезеңдерден өтті, дәл сол кезеңдерді бастан кешіруі деп аталады. Енді бұл жерде табиғи тәсілде коммуникация тілдің ең бастапқы қызметі болғандықтан, оқушылардың, тіл үйренушілердің коммуникативтік қабілетін, дағдыларын дамыту ең басты болып саналады. Содан кейін табиғи тәсіл тілдің қызметі мен сөздік қорды негізге алу керек деп есептейді. Тілдің қызметі деп тұрған кезде ойды жеткізуде, сұрақ қоюда, коммуникацияға қатысуда қандай сөздерді, қандай құрылымдарды қолдану керек, осыны бастапқы деп есептейді. Әрине, сонымен қатар екі жаңағы бастапқы принципті негізге алады. Тіл ең алдымен хабарды жеткізудің құралы, сөздік қор бастапқы мәнге ие, себебі ол лексика деп, осы екі нәрсені жаңағы негізге алады екен. Сонымен қатар жаңағы автордың ойынша тіл үйренуші өзге тілдегі хабарды түсінбесе, оның сөздік қоры қалыптаспаған болса, оның тілді қабылдауы, яғни тілді меңгеруі жүзеге аспайды деп есептейді. Осыған орай Стивен Крашиннің 5 гипотезасы бар екен. Осы гипотезаларға біртіндеп тоқталып өтетін болсақ. Бірінші гипотеза қабылдау, үйрену. Learning, сосын acquiring, acquisition. Екі ұғымды екі бөліп қарастырады. Мысалы, бірінші қабылдау, acquisitionға келетін болсақ, тілді меңгеру табиғи жолмен жүзеге асады. Бала тілді үйренгенде шынайы коммуникация арқылы үйренеді. Мысалы, кішкентай бала үйде бастап кезде сөйлей алмаса да, не істейді? Өзінің қажеттілігін түсіндіру үшін сол затты көрсетеді, ымдайды, жаңағы қимыл қозғалысы арқылы түсіндіреді, оны ата-анасы түсініп, немесе түсінуге тырысып, балаға әртүрлі заттардың атын атай бастайды. Сөйтіп, бала мен ата-ананың ортасында коммуникация орнайды да, бала біртіндеп сөздерді, жаңағы өзінің ойын жеткізуді үйрене бастайды. Яғни бұл баланың өмір сүретін ортасы арқылы тілді қабылдап үйренеді екен. Арнайы оны ешкім отырғызып, жаңағы тілді үйретпейді. Енді екінші үйрену, немесе үйрету. Бұл формальды жаңағы оқыту тілді. Ол қалай жүзеге асады? Мысалы, біздер орыс мектептерінде қазақ тілін үйреткен кезде, немесе ағылшын тілін үйреткен кезде, біздер баланы сынып қалып келеміз, тілдің жаңа фонетикалық бірліктерімен таныстырамыз, грамматикамен, синтаксиспен таныстырамыз, сөйтіп ережені үйретеміз де ережеге сай сөйлеуді талап етеміз, немесе жаңағы баланың қатесін сол ережеге сай түземіз. Сөйтіп тіл үйренуде осындай бір екі үлкен жаңағы алшақтық бар екен. Бұл оның бірінші гипотезасы, яғни бала тілді көбірек шынайы коммуникация қабылдау арқылы. Бала болсын, үлкен адам болсын, шынайы коммуникация арқылы үйренеді. Екінші гипотеза бақылау, немесе редактор гипотезасы. Бұны Балихина внутренний редактор деп те атайды. Яғни тілді үйренген кезде, көп жағдайда сыныпта тілді үйреткен кезде біздер ереже береміз, көптеген ережелерді береміз. Мысалы, жалғауларды қалай жалғау керек, немесе жұрнақтарды қалай жалғау керек,
жай сөйлемнің құрылымы бастауыш баяндауыш қай жерде тұрады деген секілді грамматиканы көптеп бергеннен кейін балада, тіл үйренушіде ішкі редактор, ішкі бақылаушы пайда болады екен. Яғни мен қазір ол бірден коммуникацияға түсудің орнына ол іштей жаңағы бетіп ойланады. Мен қазір қате сөйлеп қоюым мүмкін, мен мына ережені бұзуым мүмкін деген сияқты ішкі кедергілер пайда болады. Көп жағдайда тіл үйренушілерді жаңағы сыныпта алатын болсақ, үшке бөліне деген ережеге аса мән бермейтіндер, әрине олар көп бола бермейді. Ереженің рөлін тым жоғары бағалайтындар, ережені қажет жағдайда интуитивті қолданатындар деп бөлуге болады екен. Ең көп жағдайда ереженің рөлін тым көп жоғары бағалайтындардың тілді үйренуі аса баяу жүреді. Себебі ішкі редактор оған үнемі. Одан кейін өзімізде бала сөйлеп жатқан кезде сөзін бұзып, сен мына сөзді қате айттың, дұрыстап айт деп үнемі ойын бөлгеннен кейін де осы бір ішкі редактор пайда болады да коммуникацияға түсуіне кедергі жасайды екен. Ал біз не істеуіміз керек? Біз балаға жаңағы бірден қатесіне түзетіп, бірден жаңағы ереже бойынша сөйлеуді талап еткенше, алдымен ең болмаса сөзді қолданып, коммуникацияға қатысып, өзінің ойын толық аяқтап жеткізуіне мүмкіндік беруіміз керек. Кейін сабақтың соңында немесе белгілі бір жаттығудан кейін жаңағы қателерді баланың бетіне баспай-ақ қателерді жалпы сыныпқа түсіндіріп жіберсе болады. Үшінші гипотезасы табиғи кезең гипотезасы, the natural order hypothesis. Яғни бала, мысалы кішкентай бала алдымен отырады, одан кейін еңбектейді, одан кейін жүріп үйренеді, тәй-тәй басып. Сол секілді тіл үйрену барысында да біздің үйімізде, кез келгенімізде кішкентай балалар бар, олар алдымен не істейді? Уілдейді, одан кейін белгілі бір дыбыстарды айтады, қысқа сөздерді айтады, 2-3 сөзден тұратын сөздерді құрастыра біледі. Сөйтіп бір түнде олар үлкен құрылымға шығады, алдымен жаңа сөздерді меңгереді. Кішкентай балалар не істейді? Олар кейбір сөздерді қате айтады, бірақ қалай қате айтса да біз оған сөйледі ғой деп қуанып, үнемі қолпаштап қолдаймыз. Сол секілді қолдау сыныпта отырған балаға да аса қажет. Сыныпта отырған бала егер қазақ тілін білмесе, өзге тілін білмесе, ол да осы табиғи кезеңдердің басынан кешіреді екен. Алдымен ол сөздерді айтып үйренеді, екі сөзді айтып үйренеді, қарапайым сөздер сөйлемді құрастырып үйренеді, бірақ сол үйрену барысында ол үнемі қате жіберіп отырады. Сондықтан қате жіберу бұл кәдімгі табиғи процесс, табиғи жаңағы баланың дамудың көрсеткіші деп қарастыру керек екен. Ол бір баланы жазалаудың емес, баланың қатесін бетке басу емес, керісінше баланың дамуының негізгі көрсеткіші. Одан кейінгі жаңағы төртінші гипотеза, бұл кіріс гипотезасы деп аталады, input hypothesis. Яғни input деген сөз ақпарат, біз ақпаратты қабылдаймыз, және сол ақпаратты қабылдау арқылы жаңағы коммуникацияға араласамыз, немесе соны пайдаланамыз. Енді бұл жерде ақпаратты, инпутты қалай түсінеміз? Қазақ тілінде оқушыларға көптеген материалдарды беру, тыңдалым, оқылым, сөздік қор, жаңағы жағдаяттар, әртүрлі материалдарды көптеп берген кезде output, нәтижеде сондай болады. Яғни біздер тек қана құрылымдарды беріп, тек қана ережені беріп, одан үлкен коммуникацияны күту дұрыс емес болады. Сондықтан балаға жаңағы таныс ақпараттардың негізінде жаңа ақпараттарды ұсыну, яғни бала мысалы отбасы туралы, отбасы мүшелерінің атауларын қазақша білу мүмкін, сол материал негізінде оған тағы да жаңа ақпарат ұсыну, мысалы өзге де туыстық атауларды үйрету, немесе дәстүрлер туралы айту, сөйтіп оның сөздік қорын қалыптастыру. Level қосу бір, деңгей қосу бір, баланың білетін біліміне қосымша жаңа білім беру. Одан кейінгі гипотеза бұл эмоционалды фильтр гипотезасы. Бұл әрине үлкен рөл атқарады. Тек қана тілде емес, кез келген пәнді меңгеру барысында өте маңызды жаңағы мәселе. Мысалы, тілді үйрену барысында
қарым-қатынастың эмоционалды үш түрі бар. Соның үшеуі жаңа негізгі рөл атқарады екен. Ең алдымен мотивация. Көпшілік айтады, қазақ тілін үйренуге қажеттілігі жоқ, сондықтан баланың мотивациясы жоқ. Мотивация тек қана қазақ тілін үйренудің қажеттілігімен ғана жүзеге аспайды. Мотивация сабақта қызықты жаттығулар ұсыну, қызықты жаңағы материалдар алып келу, баламен жақсы қарым-қатынас орната білу, баланы үнемі қолдап отыру, жетелеп отыру, осының барлығы мотивацияға әсер етеді. Екінші, сенім. Балада тілді үйреніп кетемін. Балада болмасын, үлкен кісіде. Сен тілді меңгере аласың, үйрене аласың деген сенімді ұялата білуіміз керек. Көп жағдайда біздер жаңағы бірден қатесін сөйгеннен кейін, бірден жаңағы көптеп ереже, көптеп материал бергеннен кейін бала тілді үйренем деген сенімін жоғалта бастайды. Тіл үйрену ол үшін бір үлкен қорқынышты нәрсе болып көрінеді. Сондықтан осыны балаға біртіндеп ұсыну, жаңағы позитивті қарау деген нәрселерге негізге ала отырып, жаңа сенімін арттыру. Одан кейін үшінші нәрсе үрей. Көп жағдайда үрей ол да тілді үйренудің жаңағы кедергілерінің бірі. Кейде біздер жаңағы материалды аса қиын жолдармен түсіндіргеннен кейін балада үйрене алмаймын деген үрей, қорқыныш пайда болуы мүмкін. Немесе кейде сыныпты тым қатты ұстап, немесе ұрсып жаңағы, немесе баланы бірден кінәлай бастасақ, сен неге қазақ тілін меңгермейсің, сен қазақ емессің бе деп кейде біздер балаларға бірден тап беріп жатамыз. Сол кезде бала өзінің тілді үйренуге деген сенімін де жоғалтады, үрейі де күшейеді екен. Оны азайтудың жолы мотивациясын көтеру, сенімін ұялату, үрейді азайту. Сонымен табиғи тәсіл келесі қағидаттарға сүйенеді. Тіл үйренушілердің коммуникативтік дағдыларын дамыту. Бұл дегеніміз сөйлеу, жазу, оқу, айту, жаңағы тыңдау дағдыларын дамыту. Бастапқы деңгейді тіл үйренушілерді орта деңгейге жеткізу. Яғни біздің мұғалім ретіндегі бастапқы мақсатымыз жаңағы сөйлеуден қиналатын, тілді жаңадан меңгеріп жүрген оқушыларды, үлкен адамдарды орта деңгейге жеткізу мақсатын қоюымыз керек екен. Содан кейін синтаксистік құрылымдарды үйреткенге дейін алдымен сөздік қорын қалыптастыру. Себебі ол сөздің мағынасын түсінбесе, оның сөздік қоры жеткілікті болмаса, қарапайым жаңағы сөйлемдерді құрастыру оған қиындау тиюі мүмкін. Одан кейін инпут, мағыналы және қызықты ақпараттарды көптеп ұсыну. Біз әдетте қызықты ақпарат деген кезде үнемі қайталанатын ақпараттарды беріп отырамыз да, егер бала ол ақпаратты орыс тілінде алған болса, ағылшын тілінде алған болса, оны қазақ тілінде ұсыну оған аса көп қызықты бола бермейді. Сондықтан ол балаға ақпарат алып келген кезде бір қандай да бір танымдық көкжиегін арттыратындай бір қызықты ақпарат болса, әрине бала оны оқуға деген қызығушылығы болады, және ол сөзбен қатар жаңа бір ақпарат алып шығады. Визуалды материалдарды көптеп қолдану, суреттер, көрнекі құралдар, тіпті кейде біздерге, мысалы, жеміс-жидектерді тақырыбын өтіп жатсақ, жеміс-жидектердің өзін әкеліп көрсетуге болады. Мектеп құралдары туралы тақырып өтіп жатсақ, мектеп құралдарының өздерін көрсетуге болады. Яғни материалдарды, құралдарды ұстап, қолданып көруде оның жаңағы заттарды есіне сақтауына көмектеседі екен. Одан кейін бастапқы кезеңде жалпы тыңдалым мен оқылымға басымдық беру, себебі тыңдалым айтылымға әсер етеді, оқылым жазылымға әсер етеді. Айтылым мен жазылым осы бастапқы екеуінсіз бірден пайда болмайды. Әрине, жаңағы ең маңызды факторлардың бірі бұл эмоциональды фильтрді азайту. Сыныпта балаға тіл үйренетіндей қолайлы жағдай жасау, позитивті қарым-қатынас, жаңағы сыныпта балаға барынша ыңғайлы болу керек тіл үйрену процесі. Енді табиғи кезең туралы бастапқыда айттық. Енді табиғи кезеңнің жаңағы гипотезаларының бірі ол бала қандай кезеңдерден жүзеге асады, қандай кезеңдерді басынан өткереді деген сұрақтарға жауап беру. Енді тілді үйренуге қанша уақыт қажет деген бірінші сұраққа жауап берейік. Әдетте әлемдік тәжірибе бойынша баланы немесе үлкен адамды орта деңгейге жеткізу үшін 2 жылдай уақыт керек екен. Жалпы бастапқы деңгейдегі тіл үйренушілер орта деңгейге
тез жете алады, бірақ бұл жаңағы 2 жыл оның грамматикалық сауатты сөйлеп кетеді дегенін білдірмейді. Бұл оқушылар жаңағы орта деңгейге жеткенімен коммуникацияға түсе алады, өз ойын еркін жеткізе алады, ақпаратты қабылдай біледі, бірақ әлі де болса ол кезде грамматикалық немесе орфографиялық қателерді жіберуі мүмкін. Сондықтан осы нәрсені негізге алайық. Енді жалпы тіл үйрету үшін сыныпта қандай жағдай керек? Әрине баланың қызығушылығын арттыру, әртүрлі жаңағы тапсырмалар, жаттығулар арқылы. Одан кейін сабырлық таныта білу мұғалімге. Себебі тіл бірден үйреніп кетпейді. Өздеріңіз білетін боларсыздар, ақпараттың, мысалы, бүгін біз 8 сөз үйренсек, ақпараттың 20% ғана есте қалады, 80% әдетте біздер ұмытып қаламыз. Сондықтан келесі күні бала ол 8 сөзден тек 1-2 сөзді ғана айтып беруі мүмкін. Сондықтан оны қайтадан қайталатып, қайтадан үйретіп арқылы біз сабырлық танытуымыз керек екен. Себебі бұл өте баяу жүретін процестердің бірі, шыдамдылықты қажет етеді. Одан кейін дифференциация. Сыныпта әртүрлі деңгейдегі оқушылар отырады. Біреуі орта деңгейде, біреуі бастапқы деңгейде, біреуі мүлдем жаңағы сөйлеу білмейді, бірінші рет жаңағы келіп отыр сабаққа, біреуі жаңағы жоғарғы деңгейде отыр. Сондықтан сыныптағы барлық балаларға осы дифференциацияны сәтті қолдана білу. Одан кейінгі нәрсе қолдау, үнемі қолдау. Жаңа бір сөз айтып сөйлесе де мақта, ой, жақсы жасадың, қандай тамаша, сен бүгін бір жаңа сөз үйрендің деп баланы үнемі мақтап қолдап отыру. Сол кезде ғана оның мотивациясы көтеріліп, сенімі жаңағы бекейді екен. Енді алғашқы кезеңіне келетін болсақ, тіл үйренудің бұл үнсіздік кезеңі деп аталады, silent period. Бұл кезеңде балалар немесе үлкен кісілер мүлдем сөйлей алмайды, бірақ не айтып тұрғаныңды түсінеді. Басын изеу арқылы, белгілі бір мимика, жест арқылы өзінің түсінгенін көрсете алады. Үнсіздік кезеңі әркімде әртүрлі, 2 аптадан бастап 2 айға дейін созылуы мүмкін. Сондықтан көп жағдайда бұл бала үндемейді, бұл бала белсенді емес деп емес, бұл бала бір үнсіздік кезеңінен өтіп жатыр екен. Үнсіздік кезеңінен өтіп жатыр деген сөз бала тілді меңгеру процесінде. Бірақ оны қалай тексеруге болады? Иә, жоқ деген жабық сұрақтар қою арқылы, немесе жаңағы жест мимикамен тексеру арқылы баланың сабаққа қатысып отырғанын тексеруге болады екен. Бұл кезеңде 500 сөздей сөз білуі мүмкін, қарапайым, бірақ оның 50-60-ын ғана қолдана алады. Үнсіздік кезеңі кішкентай балада, мысалы, дүниеге келген сәбиде 1 жыл, 2 жылға дейін созылады. Кішкентай балалар 2 жыл бойы сөйлемейді. Олар біртіндеп 1 жас жарымға келген кезден бастап мама, папа деген сөздерді айтып сөйлей бастайды. Бірақ олар осыған дейін тілді қабылдау процесінде болды. Сол секілді сыныпта отырған оқушы да бірден сіздің алдыңызға келгеннен бірінші күннен бастап сөйлеп кете алмайды. Сондықтан үнсіздік кезеңінің рөліне жаңағы аса мән берген жөн. Ұсыныс, әрине, бұндай оқушыларға қысқа, анық, нақты, қарапайым жылдамдықпен сөйлеу қажет. Сөздерді көбірек үйрету керек, бақылау керек, қолдау керек. Бірден жаңа грамматикалық ұғымдарды, күрделі материалдарды бұл кезеңдегі оқушыларға бермеген дұрыс. Келесі кезең, бастапқы кезең, бала сөйлей бастады. 2-3 сөзден бастап сөйлем құрастыра алады, коммуникацияға қатыса алады, бірақ оның сөздік қоры сөйлеу шектеулі. Сөздік қоры, пассивті сөздік қоры 1000 сөз болуы мүмкін, бірақ ол жаңағы 100-ын ғана қолдана алады шамамен. Мұндай балаларға дәл жаңағы үнсіздік кезеңіндей балалардағыдай анық, қарапайым жылдамдықта сөйлеу керек, жай сөйлемдермен, қажет болған жағдайда ым ишарамен түсіндіруге болады. Сабақ жүргізгенде тілдік деңгейі төмен балалардың мүмкіндігі ескеріліп отыру керек. Мысалы, сөздерді қайталаған кезде алдымен жоғары деңгейдегі оқушылар қайталап, кейін жаңағы сөзді, тілді жаңа үйреніп жатқан балаларды қайталатуға болады. Осылай жаңа дифференциацияны жүзеге асырамыз. Одан кейін әрине міндетті түрде қолдап отыру, сөздік қорын қалыптастыру, дайын тіркестерді беру, қажет болғандай мүмкін қосымша жұмыстар жүргізу.
сөйлеу бастау кезеңі, үшінші кезең. Бала сөйлесе алады, өз ойын жеткізе алады. Бұл кезеңде ашық сұрақтарға жауап бере алады. Алғашқы екі кезең тек көбіне жабық сұрақтарға жауап берсе, бұлар ашық сұрақтарға жауап бере алады. Бірақ және грамматикалық сауатты сөйлеудің алғашқы белгілері пайда болады. Яғни бірден әлі де болса сауатты сөйлеп кетпейді, бірақ алғашқы белгілері бар. Жалғауларды дұрыс жалғай алады, сөйлемдегі сөздің орын тәртібін дұрыс қолдана алады. Бұлардың сөздік қоры, бұл оқушылардың сөздік қоры 2000-5000 сөз болуы мүмкін, бірақ олар 250-500 сөзін ғана қолдана алады. Яғни біз үйреткен сөздердің оқушылар 10-20% ғана қолдана алады екен. Ұсыныс әрине тыңдалым оқылы материалдары көптеп беру, практикалық грамматикаға байланысты практикалық тапсырмаларды көптеп беру, мысалы үйрету және тек ережені емес, практикалық үнемі қолдануға, берілген ұғымдарды қолдануға көбірек мән беру. Және аралас топта отырған кезде дифференциацияны қолдану бұл оқушыларға да. Орта деңгей кезеңі, яғни біз айттық, біздің басты мақсатымыз оқушыны бастапқы деңгейден, үнсіздік кезеңінен орта деңгейге жеткізу. Бұл кезеңде оқушылар материалды өздігінен түсіне алады, ана тілінде сөйлеушілермен ұзақ әңгімелесе алады, аутентті материалдарды түсіне біледі, өздігінен мәтіндер құрастыра алады. Яғни осы деңгейге жеткізу біздің басты мақсатымыз екен. Аутентті материал деп тұрғанымыз бұл көбіне қазақ тілді ортаға арналған мақалалар, фильмдер, немесе көркем әдеби шығармалар, жалпы таза қазақ тілді ортада қолданылатын тілдік қолданыстар. Бұл кезеңде әрине жаңағы мұғалім оқушылардың академиялық тілін қалыптастыра бастағаны дұрыс. Одан кейін аутентті материалда көптеп кездесетін көркемдегіш құралдар жиі қолданыстағы, немесе жаңағы идиомалық тіркестер жиі қолданыстағы осындай сөздерді беруге болады. Енді әрине бұл жердегі біздің ең басты ескеретін нәрсеміз коммуникативтік тәсілдің басты мәселесі ол сыныпта қазақ тілін тек қана қазақ тілінде жүргізу, материалдарды қазақ тілінде ұсыну, аударма сөздерді өте сирек қолдану, түсінуге мүмкіндік болмай жатқан жағдайда ғана қолдану. Себебі оқушылар немесе тіл үйренушілер үнемі орысша түсіндіруге, орысша ақпарат арқылы тілді түсінуге тырысып отырады да, тілді үйрену кезеңі баяулайды. Одан кейін келесі бір сұрақ туады, балалар қазақ тілін түсінбейді, сондықтан орысша сөздерді қолданамын деп. Біз бір нәрсені ескеруіміз керек, баланың тілдік деңгейі қандай болса, өзіміздің сөйлеу, материалдарды ұсыну, нұсқауларды беруіміздің осы сол кезеңге, сол деңгейге лайықты болу керек. Егер бала үнсіздік кезеңінде отырса, оған қарапайым, нақты, жаңағы жай жылдамдықпен сөйлеу, тыңдаймыз, оқимыз, кітапты аш деген қарапайым сөздер. Орта деңгейге келген кезде кітапты ашып, ішіндегі жаттығуларды орындаймыз деп жаңағы күрделі құрылым тіркестерді пайдалануға болады. Жоғарғы деңгейге келген кезде көркемдегіш құралдарды, жаңағы академиялық тілді, академиялық құрылымдарды көбірек қолдануға болады. Яғни біздің сыныпта қолданатын тіліміз балалардың сөйлеу тіліне, тілдік деңгейіне сай болу керек екен. Осы эстафетаны ұсынған Руслан Әділханұлына көптеп алғыс білдіремін. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Материал пайдалы